Өңірде жеке тұлғалардың көліктеріне салық амнистиясы 25 тамыздан басталды. Солтүстік қазақстандықтар өткен жылғы қарыздарының негізгі сомасын төлей алады. Оған қосылған айыппұлдар өсімі есептен шығарылады. Бүгінгі таңда кей жеке тұлғалар көлік құралдарына салынатын салықты төлемеген. Әр төленбеген күн үшін айыппұл еселенеді. Алдыңғы салық кезеңдері бойынша берешегі бар азаматтар рақымшылық шараларын пайдаланып, негізгі қарызды осы жылдың соңына дейін жабалады. Бұл жағдайда барлық айыппұл өсімі мемлекеттік кірістер органдарымен автоматты түрде есептен шығарылады. Узнать сумму задолженности по налогам можно на официальном сайте Комитета государственных доходов. Салық бойынша қарыздардың сомасын мемлекеттік кірістер комитетінің www.kgd.gov.kz ресми сайтына кіріп білуге болады. Бүгінгі күні 4136 солтүстік қазақстандықтың 55 миллион теңге негізгі қарызы төленіп, 7,5 миллион теңгеге айыппұл өсімі есептен шығарылды. Салық амнистиясы осы жылдың соңына дейін жалғасады. Біз тұрғындарды осы акцияны пайдалануға шақырамыз. Сондай-ақ көлік иелеріне 2020 жылға автокөліктер салықтарын төлеу мерзімі қаңтар айының 31-і аяқталатынын еске саламыз. Көлік иесі төлемді тұрғылықты мекенжайы бойынша төлеуі тиіс.